Мынау геморрой барлар, мынандай шприцтер бар. Бұл енді мынандай, көбінесе геморрой барлар свеча салып жатады, басқа қылып жатады, 1 ай, 2 ай, 3 ай, соның өзіне жазылмай жатады. Мына енді геморрой деген мынау арты жақтан қанап кетіп жатқандар бар, шектің шығып кетіп жатқаны бар. Соған ең жақсы вариант бар, біз жақсы өнім жасап қойғанбыз мынандай шприцке салып. Мынау шприцті кешке жатар уақытта қолданады, болмаса қолдануын жекеге шықсаңыздар, тағы толығырақ түсіндіріп жіберемін. Бұның бағасы мынау штугы 3000 теңгеден, былайша айтқанда 15 000 теңгеге 5 күн, мына бесеуін 5 күн қолданасыздар, 5 күннің ішінде результат болады. Ана максималды асқынған күннің өзінде болса, бесеуден үш рет қолдансаңыздар, уже толығымен жазылып кетеді. Мынау біреуін, мынау 5 рет, 5 күн қолданған өзінде результат өте жақсы болады. Результат болмаса, мен ақшаларыңызды қайтарып беремін, одан проблема жоқ. Себебі бұлай сенімді болып айтып отқан себебім, қаншама клиенттер алып, рахметін айтып жатыр. Мынау салатнама салып қойғанбыз әдейі, жаңағы таза күйінде басына мынау уколын алып, жаңағы арт жақтан салғаннан кейін, бұл жаңағы қыздырып барып емдейді. Жаңағы ішекті болсын, геморрой жақты, былайша айтқанда, емдейді. 5 күн ішінде жақсы результат көресіздер. Бұның бағасы бесеуінің 15 000 теңге, әрқайсысы 3000 теңгеден ғой. Бұл 15 000 теңгеге алған соң результат көресіздер біріншіден, екіншіден, поштамен болса, доставкасын бесплатно қылып беремін. Енді бізден жаңағы Шымкенттен салынады ғой. И басқа да емдер бар түрлі түрлі, соларды да көрсеңіздер болады. Простатитке бар, алтын қоңыз деген сияқты. Алдымен мынау геморройды емделгілеріңіз келсе, осы 8707 257 14 19 ватсапқа жазыңыздар. А басқа да емдер керек болса, простатитке бар, аяққа бар, жүрекке бар, сахарға бар деген сияқты шөп дәрілер, кордицепс бар, басқасы бар. Мынау «Халық емі Нұрқаділ» деп Инстаграм, Ютубқа жазсаңыздар шығамын, сол жерден көрсеңіздер болады.